Иә, біз жаңалықтарымызбен бірге осы тақырыпты, яғни туризм саласы бойынша одан әрі жалғастырамыз. Еліміздегі туризм саласын дамыту мақсатында атқарылып жатқан жұмыстар жөнінде халықты жан-жақты хабардар етсек деген мақсатпен дәл қазір тікелей байланысқа Шымбұлақ тау курорты ақпарат орталығының бас маманы Жүсіп Темірлан Серікұлын шығарып отырмыз. Темірлан Серікұлы, қайырлы күн. Саламатсыздар ма? Менің даусым естіліп тұр ғой, иә? Олай болса, Шымбұлақ тау курорты жалпы келетін туристерге, осы күнгі дейінгі келген туристерге не ұсынып жатыр? Шымбұлақтың негізгі қызмет түрлерін айта өтсеңіз. Енді біз жалпы Қазақстан бойынша туризм саласына тоқталдық осыған дейін. Және шет мемлекеттерінде туризм саласынан хабардар еттік, иә, ақпарат таратты. Енді Шымбұлаққа кезек берсек. Я бізде біріншіден келетін қонақтар ол тау көрінісі биіктігі шығады. Бізде ең биіктігі 3200 жерде неше түрлі мерханалар бар, қонақ үйлер бар, балалармен және де үлкен кісілер ойнайтын өзінің ойындары бар бізде. Атқа міну және де парапланмен ұшу сол осындай қызықты не кезеңдер бар бізде бір Шымбұлақта. Жақсы. Енді осы курорттың, тау курорты деп айтайықшы, енді инфрақұрылымын жақсарту үшін жалпы соңғы жылдары қандай өзгерістер енгізілді? Енді осы Шымбұлақтың курорттың дамыту мақсатында деп айтсақ та болады. Енді жыл сайын бізде жаңартулар өтеді. Аспалы жолда жаңартамыз, бугілдік деген бар бізде. Қыста сырғанау үшін соң жаңасын бізде биыл келесі жылы алдыңғы жылы бізде орнатылған және де бізде биыл Медеу кемп деген шатыр қонақ үй ашылды. Жерде 13 шатырлар бар, бүкіл инфрақұрылым бәрі ішіндегі қонақтарға арналған нелер жағдайлар бәрі қарастырылған. Ол бізде осында бізден Медеу кемп деген шатыр қоймалар. Енді Шымбұлақтың шыңына шығып, шаңғы тепкісі келіп, және шатырда демалғысы келетін қазақстандықтар көп шығар, иә? Иә, бар әрине. Енді осы Шымбұлақ курортының Қазақстандағы және халықаралық туризмдегі орнына да тоқтала кетейікші. Шымбұлақ ол біріншіден сол мен айтқанымдай қонақтар келген ол тау биіктігіне шығу. Біз жерде биіктігі 3700 болғаннан кейін қонақтар келіп тау несін көргісі келеді. Көріністі. Көрініс, иә, тау көріністері суретке түсіп, жаңа биіктігі де оны бізде Қазақстанда аспалы жолмен көтеріліп, суретке түсіп, таза ауамен демалып, неше түрлі қыдырып, серуендеп. Алматының әдемілігін көргісі келеді дейсіз ғой. Иә, Алматының көрінісін, иә, бәрі көрініс, күшті әдемілер шығады бізде. Керемет. Жақсы, қысқа әрі нақты жауап болды сіздің тарапыңыздан. Көп рахмет. Бізбен тікелей байланыста болып, сұрақтарымызға жауап берген Шымбұлақ тау курорты ақпарат орталығының бас маманы Жүсіп Темірлан Серікұлы болатын. Сау болыңыз. Сау болыңыз, рахмет.